Басын шапсам да Денисі шашылмай жатыр. Өлесіңдер ме жоқ па? Менің басымды! Ағата! Олды енді жылама, қой. Арқасынан қалыптасып шыққан анаусы кім? Жүзіңе ғамқор болуын керек, қой. Менің соққымды тоқтат алдың. Сені өлтірейін дегенмін, бірақты жарадың. Бетіңде дақта қалда тартықты шық, оған қосы сүйегің етпен қапталған. Қыздар топырлап артыңнан жүгіретін сияқты ғой, е? Ішім кейіп барады, өліп жатығал! Теріңді тірдей сыпырып алай ба, қарыңды қопарайын ба? Бұдан басқалар да бар. Мені күйдіргенде өлтірші. Олар бәрі маған жабылып кетті. Қарындасыма тескендердің бәрін қандарын төгемі. Сосын денелеріңді айналдырып қоям. Гитара атымынан! Орақтар! Ленталы сайтанның қаруы емес. Жаңа сайтан ба? Қазір бәрін айырамыз. Сенімдеріңді маған ортыңдер. Зенитсу, ұйқылысың ба? Төсек салып жата бер. Берсерк болуға дайынмын. Мен Незукан қорабына саламын. Дұрыс! Рахмет! Сен расында сұлу жігітсің. Олардың көздерінде сен құтқарушысың, солай емес пе? Қыздардың жүрегін бауыратыным бұлай ақ көрініп тұр. Менде жоқ дегенде үш әйелім бар. Үш әйелім бар дедің бе? Әдейі мазақтап тұрсың бе? Қанды орақтар! Сонша көп пе? Адамдарды қорғап тұрып шайға салмай. Бірінші қабат қағылады. Қаш! Шатын қанды орақтар! Жүздерді басқаралады кен ғой. Қарындасының басы шабылса да өлмейді. Ағасының басын шауып екеуінде құрталам қойынды. Барлық амалды көру керек. Естуім бойынша жоғарда адамдардың көпсі құтқарылды. Бір айтарым оңай болады деме. Сырымызды айтан, біз бірденедегі екі сайтан біз. Мен әлі шайқы салам. Бұл жолы соңына дейін шайқысам. Сен сұлусың, үш әйелің бар, олы аз болып тағы мақтыншақсың. Мен өлтірген басқа қашыраға мүлдем ұқсамайсың. Тума дәрінсің ғой, дұрыс па? Өміріңе қызғанышып жанып барат. Дарын? Мене дарынды біреуге ұқсаймын бі? Ғасырлап ғымыр кешіп жүрген шығарсың, бірақ мен өскен жерде сені таптайтын еді. Мұйыңа сыймайтын неше түрлі адамдарға тола. Тура менің қолымда қаншам адамдар өлген білесің бі өзі? Мен Тура Ренгоку сияқты бола алмаймын. Менің ұрақтарым ұғымы тұрылған. Ал сен әлі де өлімнен бас тартып тұрсың. Мен енді шиноби ұрпағымын ғой. Шиноби дейсің бе? Олар Эдо кезеңде жойылып кеткен. Шинобилер тірі. Менде 9 бауырларым мен қарындастарым болған. Мен 15-ке толғанда жетеуі қайтыс болды. Жалғыз тірі қалғандар мен және 2 жас кіші інім. Інім тура әкемнен аумаған. Оның әйелдері мұрагер әкеліп жатқанша керек болды. Қатал, бейжай. Және мен, ол сияқты болғым келмеді. Әшке таластардыс бен барлық түсінбестікті іштей көтеріп жүрсіңдер. Бәрі-бірде қайтпай тек алдыға жылжып, шайқасып келе жатырсыңдар. Рахмет. Ұстазым үшін жан пиді. Қолымнан бәрі келеріне сенімдімін. Сен ала алмайды дегенің өтірік мақтаншақтық болды, ау. Уды судай сімірген жігітпін. Қаласаң билеп берейін. Мені кішкентай қарындасында тебеге қалай дәтің бәрді. Сәтінің денесіне зиян келтіре алады. Қылыш ұзарып кетті ме? Жынан ұстап тұр екен ғой. Ол қайтада басымды шапты. Неге өмірі менің басым шабылады? Бәрін біліп қойдың ғой. Бірақ табыдан не пайда бар дейсің? Пайдасын табамыз! Лорд Иноске өз көмекшісімен келді. Міне, мұрын бұқтар кімдер?
Өз тартатындай шықты. Қаласың тағы барлық күшіктеріңді шақыр. Бәрі-бірде тұра ешқайсың қалмайсың дәр. Енді екі сайтан. Ал она өлмеген. Екеуде жоғарға алды ма? Басты сайтан мынау болу тез. Екеуіне қарасам, тіпті сілекейімді жұта алмаймын. Қолым дірілдеп, шаршағынан емес анық. Қалай болса да мен, біз! Біз сайтан қарушылар! Қанымда ұң жүгіріп жүргенде бұл ойның шыңы менікі! Бұл үш алтан жігіттердің бәрі менің Цукугукаларым! Мәш шеше! Дене мүшелерін жоғалтса да жеңісті жоғалтпайтын жігіттер! Ал мен сол жеңіске қылы жететінімізді анықтап қойдым! Сол бүкіл сайтан қарушылардың жөйліп кету бірақ қарапайым себеп қана ғой! 15-ін мен ал жетеуін қарындасым! Қысын шасын біз қырып жедік. Не деген мен ұзақтың біздің шағымызда ғой. Ол қатынды біз ұйқы бас екемізге қалдыр. Сен екеуің ғана шегірткені құртыңдар. Менің саған айтар бір нәрсем бар. Құлағын ауыртып тартқан қыздан кешірім сұра. Ол қыздар сенің меншігің емес. Әсқансыз адамдардың тіпті тамақ жеуге құқығы жоқ. Онда ебедейсіздерге тіпті адам деп қараудың қажеті жоқ. Бізді қинаған сұмдық нәрселер. Құдайдың сүйіктісі болғандардың өлімі арқылы біз өзіміздің көрген қайғыға сіретімізді біте аламыз. Себебі біз өз өмірімізді осылай сүреміз. Біз қаларыны кіндей сендердің де мойындарыңды өздеміз. Жоғарға алты екеніне күмән жоқ. Өзіңді ұста. Ол қимылдаған сәтте қылышпен ұр. Қимылдаған сәтте. Қылышыңды! Үшінші көзға тесігінен шықты. Қазір ағам оянды ал сендердің көріп тұрғандарың менің нағыз күшім. Цукугу дегенің өтірге емес пе? Сендер маған тіпті жақындай алмай жатсыңдер ғай. Мал жан аузыңды жап. Жете алмайсың. Өле салсаңшы. Жүздеріне не болған? Шетке алып шық! Жарылысты шетке бұр! Жарылыстан қылышын екіге бөліп кетеді! Ергіш су демін қорғануға жақсырақ! Тек жарылысты бұру үшін! Дыбыс демі, бесінші форма! Не болып кетті? Шұбалшаңға атанға жақындай алмай қалдым ғой! Бір сырып өткенден ағы өмірімнен қоштаса берге болатындай! Оның қимылдай алуына ағызға жайып, сол қолының қылышының сабына байланып тұр оған ұстап тұр. Бәрін тұндырмасан бәріміз бәттік. Дем ала алмайым, жылдам сақылар үшін демім жетпе жатыр. Мәға десе де түк болмас. Қағыр! Ой-ой-ой, күнай сені де тесіп жатыр. А, ол шыны бейгой. Сезім үшелер талсым күш секілді. Бәлкім оған галициниядан бірдене жағылған бі.